Қайырлы кеш, қымбатты телекөрермен, Маңғыстау арнасының тікелей эфирінде ауыл және әкім хабары. Біз бүгін Түпқараған ауданына қарасты Таушық ауылының бүгіні мен ертеңі жайында әңгіме қозғайтын боламыз. Алдымен ауыл жайында қысқаша мәліметпен таныс болыңыздар. Түпқараған ауданына қарасты Таушық ауылы 1939 жылы құрылған. Аудан орталығынан 145 шақырым, облыс орталығынан 100 шақырым қашықтықта орналасқан. 1999 жылы 2 маусымындағы нөмірі 129 Түпқараған аудандық мәслихаттың шешімімен Таушық селосы болып қайта құрылды. 2014 жылы 30 шілдеде Таушық ауылы болып өзгертілді. Ауыл аумағында мемлекет қорғауына алынған Шақпағата жерасты мешіті және Үйтолы ата жерасты мешіті орналасқан. Ауылдың жалпы аумағы 11.677 гектар. Тұрғын үй саны 498, халықтың саны 3210 адам. Еңбекке қабілетті адамдар саны 1644. Зейнетақы мен әлеуметтік жәрдемақы алушылар 425 адам. Шағын кәсіпкерлік нысандары 29 болса, шаруа қожалықтарының саны 28. Әлеуметтік нысандар: бір жалпы білім беретін орта мектеп, 3 балабақша, 1 дәрігерлік амбулатория, 1 шығыс медицина орталығы, 1 учаскелік полиция бөлімшесі, 1 мәдениет үйі, 1 кітапхана және 1 спорт кешені халыққа қызмет етеді. Қымбатты телекөрермен, сонымен студиямыздың бүгінгі қонағы Түпқараған ауданына қарасты Таушық ауылының әкімі Бақтыбаев Нұржан Бақтыбайұлы. Нұржан Бақтыбайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай, жақсы жеттіңіз бе? Жақсы, керемет. Әкім болып тағайындалғаныңызға 8 айдың жүзі болған екен. Дегенмен де 2 жылдық бас мамандық қызметіңіз бар. Ауылдың арғы бергісін, жоспарын, мәселелерін жасалған жұмыстарына аз кем бой үйретіп біліп қалған боларсыз. Әрине. Деген үмітпен студиямызға шақырып отырмыз. Алдағы 30 минут аралығында ауылдың бүгіні мен ертеңі жалпы дамуы жайында әңгіме қозғайтын боламыз. Дайын болсаңыз басталық. Дайынбыз. Енді халық саны бір жылда қаншалықты өсті? Жалпы тұрғындардың әлеуметтік хал-ахуалына тоқталып өтсеңіз. Жалпы былтырғы 2020 жылмен салыстырғанда халық саны өсім бар. Бірақ енді қазір жастардың көбісі мына Ақтау қаласына орналасуына байланысты кішкене өсім жағы бізде бұрынғыдай емес, азайып тұр да, шындығын айтқанда. Енді сосын ауылымызда енді тұрғын үй саны 498. Дегенмен тұрғын үйдің өсімі бар, иә. Топ мүгедектеріміз 95 топ мүгедегіміз бар. Оның ішінде бала мүгедектер саны 23. Зейнеткерлеріміз бар 193 адам. Бала мүгедектеріңіз көбірек. Көбірек, иә. Енді жыл басына қарағанда азайды бізде. Емделіп әртүрлі республика көлемінде халықаралық емханаларға барып ем алып саны азайғаны бала мүгедек. Көмек көрсетіп отырсыздар ма? Әрине, көмек көрсетіледі. Кәсіпкерлеріміз бар ауылдан шыққан. Облыс көлеміндегі қоғамдық ұйымдар бар. Сол арқылы көмек көрсетіліп отырады. Мереке сайын, балалар күнінде, жаңа жылдарда. Зейнеткерлеріңіз бар? Зейнеткерлеріміз бар. Зейнеткерлеріміз енді зейнетақыларын уақытылы алуда. Бұл кісілерге жаңағы газет, журнал, баспасөзге жазылулар бар. Оның барлығы да жүзеге асырылады уақытылы. Енді қолдауды қажет ететін семья, отбасыларымыз бар. Олардың барлығына жаңа айтып өткен азық түліктей мына оқу жылы басталарында киіммен, сабақ оқу құралдарымен, барлығымен көмек көрсетіліп отырады. Үнемі бақылауда олардың барлығы. Сосын енді аз қамтылған отбасылар, бір жағы жоқ, жағдайы төмен отбасылар дейді ғой. Соның барлығына да құрбан айт мерекесі, ораза айт мерекелерінде барлығында көмектеседі. Міндетті барасыздар? Міндетті барамыз, көмек көрсетіледі, барлығын уақытылы ұйымдастырып отырамыз. Кеше осы 21 жылдың осы маусым айында орталық мешітімізге атауын өзгерткенбіз, Төлесім ұлды атын беріп. Сол кезде де осы жаңа айтып өткен 23 бала жастан мүгедек балаларымызға, бүлдіршіндерімізге көмек көрсетілді.
Tülüs'ün molda kakemizin ırpaqtarı sol bağlarına kümük kürsetti. Soların otbasına bağlarına. Şimdi, jağadan akım bolıp tağayındalanan giyin, arine, akım bol, kalpına jahın bol deyip, birinciden, ağıldın aksakalları var, aqıldı ortağa tastar, barlıq meselelerde aytıp oturatın, aqıl ağadan deyip, kanşalıkta aralasıp durasız? Şimdi, kengesip durasız? Kartı ayırıydın kazdansı var demekse, şimdi ağıl aksakalları, aqılımız, yani, korğanımız barlıq da. Su aksakallar men, kenges, mindetti, kengesip duram men, o kişilerde. Özüm baram ardagerler üyine, aqıl kengesim sorayım. Kegizde özleri bir kelip jatat, bala mına jer mınandай болуп турат, bunu kalay jasasak bolat. Endi ol kişiler endi ülke kesin aqıl jassan dep şıgat, bizden aqıl sorayt. Endi ol kişilerdin jalpı aqılı men, oyı men bölüse oturup, jumısты жүргүзүп келе жатыр ғой енді. Дұрыс. Енді күні бүгінде жалпы алаңдататын жайт тұрғындардың денсаулығы, әрине, осы орайда жалпы маман тапшылығы, дәрі-дәрмек тапшылығы, енді ауылда негізі мына жаңа емхана салу жоспары қалай болып жатыр деген сауал. Жалпы қазіргі ахуалға толықтай тоқталып өтіңізші. Так, енді біздерде Таушауыл бойынша отбасылық амбулатория орналасқан 10 орындық. Енді ол қазіргі таңда ескі жағдайы. Бірақ енді мамандар 3 94-ші жылы салынған екен. 94-ші жылы салынған. 3 дәрігеріміз бар, 10 медбикеміз бар. Барлығы халық үшін қызмет көрсетуде. Енді жалпы қазіргі ахуалға тоқтала кетсек, енді өздеріңізге белгілі 2020 жылы осы індет басталғаннан бері осы ақ халатты абзал жандарымыз осы адам өмірін арашалауда күресіп келе жатыр ғой. Түсінік жұмыстарыңызға тұрғындар қалай? Енді түсінік жұмыстары уақытылы жүргізілуде. Оның нәтижесін беріп отыр ма қазіргідей жағдайда? Қазіргі жағдайда иә. Той садақа дегендердің барлығына түсінік жұмыстарын жүргізіп, болмайтындығын, қазір мына аурудың өршіп тұрғандығын барлығын ескертіп айтып жатырмық енді. Қазіргі денсаулығы қалай тұрғындарымыздың? Қазір енді қазіргі таңда Таушқауыл бойынша енді 10 ошақ тіркелген, бүгінгі таңда есептегенде жағы положительный есептеген 10 ошақ тіркелген. Енді оның ішінде 36 контактный адам бар, барлығы да бақылауымызда. Жағы дәрігерлер мен учаскелік полиция сосын енді тікелей әкімшіліктің бақылауында отыр. Нақтылап отырсыз. Нақтылап, иә, қай ошақ қай күні жабылады, қай күні не істейді. Енді мына аудандық, Түпқараған аудандық орталық ауруханасында Таушауылында қазіргі таңда 4 адам ем алып жатыр ковидке байланысты. Қалған 4 адамымыз Ақтау қаласында ем алуда. Ол кісілердің де жағдайы қазір жақсы, бір қалыпты барлығы да. Енді вакцина алу бойынша да жұмыстар жүргізілуде. Тұрғындарымызға үгіт насихат жұмыстары жүргізілді барлығына да. Осы аурудың бірден бір жаңа айтып жатады ғой, емі вакцина алу деген. Енді тұрғындарымыз алып жатыр. Енді Таушауыл бойынша вакцина алуға тиісті адамдарымыз 1396 адам. Енді соның қазіргі таңда 30-ға жуық пайызы вакцина алып отыр. Енді ол біздің мына ауылдық емханадан әуелде басында жаңағы егі пункт ашылды, содан бергі адамдар. Енді оның алдында ашылғанға дейін мына ауыл тұрғындарымыз Ақтау қалалық емханадан, аудандық емханадан барлығынан бар, өздерінің еріктерімен бар алды. Енді соларды есептегенде 40%-ға жуық тұрғындар алды. Жалпы қорқыныш сейілді деп айтамыз. Қорқыныш сейілді, иә. Ауылдың ішіндегі жағдай, ахуал. Ахуал, иә, енді бір қалыпты. Емхананы қашан салғалы жатырсыздар? Емханаға жалпы биылғы жылдың басында кәсіпкер азаматтар хабарласқан, солармен байланыс жасап инвестор болды деп біздің мына Таушқауылдық емханамыздың ескіруін барлығын ескертіп айтып, сосын ауылдан жаңа емхана құрылысын салуға ұсыныс біз тастадық, олар қолдап осы жер орынды белгіленді, 20 орындық емхана салу. Ол кісі енді манағы керекті материалдардың барлығын түсіріп, енді осы 15-20 күннің бер жағында бастайды жұмыстарын барлығын. Жер орны барлығы да рәсімделіп берілді, белгіленіп.
Kança vaktte? Yine kuruluşta faydalanıldı. Jaga niyemizden kuruluşlardan ait oyuncu, jaga salıvatan investörümüzden ait oyuncu, kasperimizden. Şeydim şimdi biz toplu ayakta peremiz, yılın yana değil, ayaktayız deyip sol ayakta otururuz derken. Mamanınız jetkilikti o? Mamanınız jetkilikti, şimdi ol imkana... Jedel jardeminiz var, 2019 yılı aldınız. Evet, jedel jardeminiz var. 2019 yılı Oğaz Avtokölügün, jeke kasperden demeuşilerimen alıp berilgen bolatın, kazırdan da jürüp tur, maşina hizmet körsetüde. Şimdi, jaga imkana toktala edetin bolsaq, mana kasperimizge bu yemkana salınğandan keyin 20 orunduk. Bizim aulumuzda mana kelin bolup tüsüp jatqan jastarımız var, jas mamandarımız var. Solardın barlığın jumıspen kamtıymız mindetti. Özimiz aulumuzda. Bir mesele bolğan tüs därigerin şaqırtasızdır. İyi. Şimdi solay aulumuzdan özimizden mamandarda oqıtıp alamız. Başka nege oblısqa aparıp oqıtıp сол жерге жұмыспен қамтимыз емханамыз. Маман жеткілікті. Маманымыз жеткілікті. Қосымша енді біздерде 2017 жылы Шығыс Тибет емханасы іске қосылған. Ол да жеке кәсіпкер Төлеш Бақтыгер деген кісі. Өзінің оқысы қазір енді мына жаман аурумен COVID болып өткенде ауырып, қазіргі жағдайда енді үйінде денсаулығына байланысты клиникасы жабық тұр, тек қана аптекасы жасап тұр. Ол кісі де енді қызметін ешқандай үздіксіз жасап келе жатыр. Жолға қойылған клиника ғой. Иә, жолға қойылған клиника, дәрі-дәрмек қоры барлығы да жеткілікті. Емханамызда да, жеке кәсіпкердің емханасында да жеткілікті. Бағалары да қолжетімді. Кәсіпкерліктің дамуы қалай? Енді кәсіпкерлік дамуы бізде қазіргі таңда Таушық ауылы бойынша 29 кәсіпкерлік нысан орналасқан. Соның ішінде енді қазіргі таңда 23 кәсіпкерлік нысан қызмет көрсетуде. Оның ішінде азық түлігіміз бар, киім кешек дүкеніміз бар, жаңағы автобөлшек, жаңағы нелерін сататын, бөлшектерін сататын дүкеніміз бар, екі көлік жуу орталығымыз бар, барлығы да қызмет көрсетуде. Шұбат цехіңіз бен? Иә, қазіргі таңда енді жүн цехі жұмыс жасайды. Шұбат цехі жылына 65 тонна шұбат өндіреді. Шалаптың 17 тонна жылына 17 тонна өндіреді. Шұбаттың мына арнайы құтыға 5 литрлік құтыға құйылып, мына өндірістік мекемелерге жөнелтіліп, соларды қамтамасыз етіп отыр. Ал мына шалап шұбаттары 1 литрлік құтыға арнайы құтыға құйылып, мына қалалық облыс көлемінде, аудан көлемінде, ауыл көлемінде азық-түлік дүкендерінде сатылуда. Жүн цехі осы 2021 жылдан бастап уақытша тоқтатып қойды. Енді ол кәсіпкердің өзі несіне байланысты, жағдайларға байланысты тоқтатып қойды. Себебін кәсіпкер біледі. Кәсіпкер біледі, иә. Ол кісі енді осы уақытқа дейін тоқтатқанға дейін енді көрпелерінің төсек орындарының барлығында да сұранысқа ие. Облыс көлемінде белгілі. Сұранысқа ие. Енді осы орайда кәсіпкерлікте осына кездесу жеріндегі сауда нүктелерінің біршама мәселесі өткен жылдары айтылған. Жалпы тазалық мәселесі және де жаңадан құрылысы бар көптеген дүкендердің ғимараттары тұрғызылып жатыр еді. Қалай болып жатыр? Қазіргі таңда жалпы ол жерде 4 шайхана орналасқан кездесу жерінде. Соның 3 шайханасы қазіргі таңда жұмыс жасайды, жұмыс жасап тұр. Енді сол шайханалардың иелері мына кезінде салған шайханалары ескіріп көнерді ғой, соған байланысты кейін қарай жерін үлкейтіп жаңадан ғимарат несеп қойған, көтеріп қойған. Енді оның барлығы толықтай біткен жоқ, қазіргі таңда тоқтап тұр. Жалпы алдағы уақытта аяқталады деген жоспарда бар. Тазалықты бақылап отырсыз ба? Тазалықты бақылап отырып, мына кәсіпкерлердің өздеріне де ескертіп айтамыз, өздері де шығып мына жаңағы кәсіпкерлік нысандарының айналасын тазалайды, сосын қосымша өзіміздің мына ауылға арналған тазалық мекемесі соның қызметкерлері арқылы өзімізде аптасына екі рет үш рет барып тұрғындар айтқандар барлық мәселелер тиянақты жасалды. Иә, уақытылы тиянақты жасалды. Енді ауыл шаруашылығы дегенде жалпы малдың жем шөбінің жетіспеушілігін, бағасының қымбаттылығын айтамыз. Жалпы жеткізілгеннің де жетпесі бар дейді тұрғындар. Сіздің ауылыңызда қалай? Енді өздеріңізге белгілі, биыл Маңғыстау облысы бойынша қуаңшылық, иә, малға қиын жыл болып жатыр төрт түлігімізге. Таушық ауылы бойынша жалпы қазіргі таңда 25 мыңға жуық
mal sanı bar dört түрүмүздөн. Энди жыл башынан бери башка облустардан көрсөтүлүп жаткан көмөк, тегин чөп барлыгы келүүдө биздин ауылыбызга да. Сонун ичинде тегин чөп 2000га жок түк чөбү келди. Алар энди ауыл тургундарына жеке шаруачылыктар эмес, тек гана ауылдын тургундарына, ичиндеги тургундарга 10 түк жеке менчик малы бар тургундарга 10 түктөн таратылып берилди барлыгына. Одан бөлөк энди акыла түктөр келүүдө. Мына эки облус, Маңгыстау облусу менен Актөбө облусунун арасында жанагы келишимшарт аркылуу биздерге Түпкараан ауданына Темир ауданы бекитилген болатын. Сол аудандан биз үнөмү мына шөптөрүбүздүн барлыгын алдыртып отурук. Энди бизге энди ошо жыл башынан бери түктөн 18-19 түккө жакын шөп келди. Энди рулон шөп кесипчи 700 рулонга жок рулон келип калкка таратылды. Жетпеси барбы? Жетпеси бар. Энди казыркы таңда тагы да келүүдө. Биздер ар жактан байланышып Актөбө облусунун жанагы шарбалар, фермерлер менен байланышып шөптөргө энди сураныш берүүдөбүз алды. Келет. Энди жоспарыбыз сол кыстык корумузду дайындап жыйнактап алуу. Энди ошо орайда жумуштар жүргүзүлүүдө. Энди жим, мына арпа, кебек жими барлыгы энди келүүдө. Энди бизге кичкене кебек жими маселе болуп турат. Ошо бүгүн 9 мүшүк жим келди ошо ауылга. Багасы 2100 теңгеден сатылып берилди, калк барлыгы алды. Энди ошо нени токтотпой сураныс ошо багытта жумуштар жүргүзүлүп берет. Түшүнүктө. Инфрақұрылымды дамытууда кандай маселе чечилди, кандай маселе күн тартибинде тур? Энди бирден бир айтып өтөтүн нерсе, бул жерде суу сактайтын скважинаны пайдаланууга берилме деген сабап. Суу сактайтын скважина биздер скважина казып кетти, сосын быйыл сону иске кошкан болотунбуз. Насосун кошуп, киши жаз айы басталган, жаз мезгили басталган кезде. Энди бул жерде мына казып скважинаны берип кеткенден кийин onu пайдаланбагысын ал көздөрү бүтүп калгандай. Себеби биз насосумузду коюп, мана сууну айдаган кезде суунун көлөмү аз болуп чыкты да бул жерде. Энди әүелде сол скважина кошумча жумуштарды кажет этип тур. Кажет этип тур, ия. Сол энди кошумча жумуштарды кажет эткесин биз әүелде сол скважинаны казып кеткен мамандарга, мекемелерге кабарласа отуруп, бул скважинанын кайтадан көзүн ачуу керек, кайтадан буну энди иске кошуубуз керек деп усунуш жасаган болотунбуз. Энди казыркы таңда жалпы сол жумуштар жүргүзүлүүдө. Энди кандай нактуу жумуштар жасалды? Скважина боюнча энди бизде Таушоо боюнча бир скважина жумуш жасоодо. Баардык ауылды камтып аткан жалгыз бир скважина мына Төрөпа деген жерде орношкан. Сол жерден тикелей мына ауыл калкка жеткиликсиздөө болуп тур. Жеткиликсиздөө болуп тур, ия. Энди ошол маселени аудан көлөмүндө аудан акиминин эси менен чечилүүдө энди буюрса ошо алда убакытта чечилет деген ойдамыз. Сол маселеси. Энди газ менен камтууда маселе болгон эт. Мына ауылдагы 465 участкенин 401-ине газ тартуу жалпы инвестициялык жобасы сунулган болотун. Чечими кандай болду? Энди бул газ 465 участкеге әүелге азырды баш жоспардын негизинде 465 участкенин 64 участкесинде газ тартылды Казтрансгаз аймагы аркылуу. Энди калган 401 участкесине усунуш бергенбиз. Быйыл ошо 2021-дин акпан наурыз айларында АБТМ деген мекеме жеңимпаз атанып, сол мекеме жумушун барлыгын келип участкелерин баарын көрүп жумуш менен таанышып кетти. Энди бул кишилер казыркы таңда токтоп тур, себеби республикалык бюджеттен каражаты бөлүнөт деп сону күтүүдөбүз. Энди каражаты бөлүнгөндөн кийин бул кишилер энди жумушун баштап кетет болор. Качан келетиндеги жоспар бар? Энди жоспар энди ушу күз айына, күз мезгили, ушу кыс мезгилине чейин тартып баарлыгын жеткиземиз деп ойлоп отурмуз. Күн ырайына карамай канчалык каржы караштырылганына карай жумуштар жүргүзө бересиздер го? Ия, жумуштар жүргүзө беребиз. Бул кишилердин энди жумушту аяктоого бир эки айдын убактында аяктап беребиз деп отурмуз жумуштун баарлыгын. Каражат бөлүнгөн жагдайда? Бул каражат бөлүнгөн жагдайда баардык жумушту тыянакта аяктап беребиз деп отурмуз.
Енді ауыл ішілік жолдардың, жаяу жүргінші жолдарының мәселесі, енді қай ауылда да бар мәселе. Қанша шақырымы асфальтталған, жалпы қаншасы жоспарда бар? Қазіргі таңда Таушық ауылы бойынша 3 жаяу жүргіншілер, 3 шақырым жаяу жүргіншілер жолы бар. Жалпы ауыл ішілік жолдардың ұзындығы 45 шақырым. 45 шақырым, иә. 41 шақырым. 41 шақырым. Енді тағы да қосымша жалпы асфальт жолдар қажет етеді, себебі біздің өзіміздің ауыл ішілік кіші көшелеріміздің арасын асфальттау жоспарымызда бар. 6 километрлік ауыл ішілік кіші жолдарды 2022 жылы жоспарымызда бар, 6 километрлік жол. Одан бөлек мына жаңа жоғарыда айтып өткен 468 учаскеміздің ішіне 15 километрлік, 15 шақырымдық асфальт жол төсеу жоспарымызда. Енді қазіргі жаңа айтып өткен 41 шақырым асфальт жолдың барлығы да ешқандай кемшіліктер жоқ. Барлығы халық игілігіне пайдаланылды. Жаяу жүргіншілер жолы. Жаяу жүргіншілер жолымызда заман талабына сай десек болады енді. Жалпы енді ауылдың құрылысы менің бір байқағаным өзге ауылдардан гөрі тұрғын үйлердің құрылысының бәрі кең-кең ашық-ашық салынған екен. Иә, балабақшаларыңызда, мектебіңізде өте кең жан-жағынан жолдың жаяу жүргіншілер жолда, жалпы ауыл ішілік жолдардың да кең-кең салынған екен. Жалпы біздерде жаңа айтқан Таушық ауылы бойынша 3 балабақша орналасқан. Енді оның барлығы да жаңа өзіңіз айттыңыз ғой. Кең. Енді ондай ашық алаңқайлардың ойын балалар ойын алаңдарын салуға да, футбол алаңдарын салуға да мүмкіндік бола ма деген жағдайда? Қазіргі таңда енді бір ашық футбол алаңы орналасқан Таушық бойынша. Соның өзі біздің қазіргі таңда ауылдың жастарына жеткілікті болып тұр. Екіншіден балалар ойын алаңы біздерде ауыл бойынша 3 балалар ойын алаңы орналасқан. Енді тұрғындардан осы балалар ойын алаңын тағы біреуін мына жоғарғы көшеден салып беру деген ұсыныс бар. Енді бұны енді алдағы уақытта уақыттың еншісінде дейді жаңа айтқан алдағы уақытта осы жерін белгілеп сол жоғарғы көшеден кіреберіс көшеден ұсыныс тұрғындардың жаңағы айтып жоғарғы көшенін бұл енді жоспарлы қаражатты қажет ететін қажет етеді уақытты қаражатты қажет ететін дүние. Түсінікті. Көше жарықтары толық орнатылды ма? Жалпы тұрғындарыңызға жан сөніп тұратын дұрыс жанбайтын кездеседі. Жалпы өткен жылдары мына футбол алаңдарында да жарық шамдары мәселе болды дейді. Жаңа айтып отырған ашық спорт алаңында 2020 жылдың аяғында жарық орнатып бергенбіз. Оны енді ол жарықты енді қысқа жақын орнаттық. Ол жарықты орнатылғаннан кейін ол жерге балалар ойнаған жоқ, себебі қыс мезгілі түсіп кеткендіктен. Енді қазір енді мына жаз мезгілі келді. Енді жаз мезгілі басталған кезде бұл дегенмен қазіргі жағдайға байланысты тағы да шықпайды. Орнатылған жарығымыздың ол жерге дұрыс түспеуі орын алып отыр. Енді қосымша оған да біз жарық бер жағынан тағы да 3-4 жаңағы прожекторларын қондырып береміз деп отырмыз. Сосын енді айта кететін бізде 418 көше жарығы орнатылған ауыл бойынша. Енді қосымша Тұрар Жолдыбаев көшесіне 40 бағана көше жарығын орнатып жатырмыз қазіргі таңда. Ол кісінің жаңағы Тұрар Жолдыбаев деген кісінің балалары, туған туысқандары өздері демеушілікпен сол ауылында абаттандырып. Қалған көшелеріңіздің жарығы басқа енді тағы қосымша Төлеген қағаз көшесіне 10 бағана орнатылуда. Ол жерге де Нұрбаулы, Жұбайұлы, Әбдірахманов барлығы көше жарығымен орнатылған. Енді мына айтып отырғандарым жаңағы Төле қағаз көшесіне қосымша кіші көшесіне орнатылуда. Негізгі көшелердің барлығында көше жарығымен қамтамасыз етілген. Түсінікті. Ауылда Билайн байланысы желісі жақсы, Теле 2 орташа, Актив байланысында аз кем кідіріс бар деп еді.
жолға қойдыңыздар ма? Біздерде енді көбіне халықтың тұрғындардың пайдаланатыны Теле 2 және Билайн, Алтел 3 абонентті мына интернет желісі, мысалы айтып отса, Билайнда 4G, Теледоада 3G, Алтелде 4G ұстайды. Сол себепті интернет желісіне осы абоненттермен пайдаланады интернет желісін. Енді бұл жерде актив қазірде мәселе болып тұр біздерде. Мәселе болғанда бұл жерде мәселе болып тұрғанда активтің жағы байланысы дұрыс ұстайды. Бұл жерде тек интернеті, интернетінің манағы несі 2G болып тұр. Бұны біз активтің жағы орталығына қатпен де үкшерет қатпен шыққан біз. Бізге мына активтің 3G болмаса 4G-ін қондырып беріңіз деп. Бұлардан бізге жауап қат келді. Бұлардың несі халықтың орналасуына қарай, халықтың санына қарай біз көбейтіп береміз дейді. Бізде Таушағылында 3200-ге жуық халық саны бар. Соған байланысты біздің халық санымыз жетпеуіне байланысты бұлар орната алмаймыз дейді. Әзірше кідірісте тұр. Енді алдағы уақытта енді бұл да әдеде осы жұмыстан көресіздер ойлап деген ойдамыз. Түсінікті. Тазалықты бақылауда ұстап отырсыз ба? Жалпы өткен жылдары мынау қоқыс төгетін орынның мәселесі айтылған еді. Қатты қалдықтар төгетін орын салу мәселесі айтылған еді. Жалпы қатты тұрмыстық қалдықтар төгетін орын бізде бар. Таушығалынан 6 шақырым жерде орналасқан. Бұл жерге енді қоқысты жан жағын қоршау жоспарымызда. Өндірістік мекемелермен қаталмасып, солардан ұсыныстағанбыз, сол қоршауымыздың жан жағына пакеттер ұшады. Соған байланысты жан жағын қоршап беріңіздер қоқыс төгетін жеріміздің депті. Себебі ол жерге инвестор бізге қазіргі таңда инвестор таба алмай отыр. Ол жерде ары қарай полигон қылып қоқыстарды қабылдап алуға. Енді өндірістік мекемелерден қолдау болса, соны біз жан жағын қоршап, мына төрт түлік малымызға, ауыл тұрғындарына зиян келтірмейтіндей қылып қоршап қоюымыз келіп отыр. Енді жалпы жоспарда бар. Жоспарда бар. Енді біздер жылда мына өндірістік мекемелерден қаражанбас, мына сол қаражанбас кен орнының аумағында орналасқан мекемелер арқылы ауылымызға техникаларын алдыртып, ауыл ішінде қордаланған қоқыстарды сол жерге апарып төгетіндік. Енді 2020 жылы мына пандемия індетіне байланысты бұл өндіріс мекемелерден жаңағы техникаларды алу мүмкін болмай отыр қазіргі таңда. Енді біз соған қарамастан осы 2021-дің басында мына ауыл жастары бар, ауылдың кәсіпкерлері бар, өзі еріктілерімен ауылдың ішінде қордаланған мусорлардың барлығын апарып сол жерге арнайы орынға төктік. Сондай жұмыстар жүргізуде. Бақылауда ұстап отырсыз? Бақылауда ұстап отырмыз. Мәдениет үйінің төбесін шифермен жабдықтадыңыздар ма? Иә, мәдениет үйінің төбесін. Қысқа жауап берсеңіз. 2019 жылы Таушағылының 80 жылдығы аясында ауыл осы 80 жылдыққа демеушілік боламын деген кәсіпкерлер альянс ЛТД мекемесінің демеушілігімен шипарлап жабдықтап алдық қазіргі таңда. Түсінікті. Біздің хабарымызда шыныңызды айтыңыз деген айдарымыз бар. Ол жерде 10 сауалға иә немесе жоқ деп жауап бересіз. Жақсы адамсыз ба? Иә. Адамның көңіліне қарайсыз ба? Иә. Дұшпаныңыз бар ма? Жоқ. Көпшілсіз бе? Иә. Ақшаңыз көп пе? Иә. Қайырымдысыз ба? Иә. Өзге әкімдерден ерекше болуыңыз келе ме? Иә. Тұрғындар талап тілегін орындап жүрмін деп ойлайсыз ба? Иә. Ауылыңыз мұнтаздай таза деп айта аласыз ба? Иә. Барлық сұрақтарға шынайы жауап бердіңіз бе? Иә. Нақты алдағы жоспарыңызды айтып өтсеңіз. Алдағы жоспарымыз енді жаңа жоғарыда айтып өттік. Осы халықтың сұранысына орай 468 учаскеміздің газдандыру толықтай. Сосын мына ауыл тұрғындарының жаңағы ауылда шаруалардың сұранысына орай 7-ші шақты жерінен бір скважина мал ішетін бір скважина қазу,
Енді өрт сөндіру бекеті жоспарымызда бар, бірақ енді биыл өрт сөндіру бекетін құрған болатынбыз. Енді ол жердегі штаттар санын көбейту жоспарымыз осы. Енді шахтаның жан-жағын қоршау мәселесі де бар еді. Шахтаның, екінші шахтаның жан-жағын қоршадық. Бұл жерде қоршағанда ауыл белсенділері, сосын мына өндірістік мекемелер жасайтын ауыл азаматтары өздерінің осы күштерімен барлығын екінші шахтаның аумағын қоршады. Қолға алды. Қолға алып. Енді алдағы жоспарда біразырақ, ауқымдырақ, алақандай ауыл дегенмен де енді үлкен үйге не керек болса, кішіге сол керек дейді. Қалай болғанда да заман талабына сай барлық жағдайды тұрғындарға жасауға міндеттісіз. Әкім болғаннан кейін. Рахмет, жоспарларыңыз жүйелі жүзеге асын дейміз. Бүгін студиямызға келіп көптеген мәселелерді жасалған жұмыстармен ой бөлістіңіз. Рахмет сізге, Нұржан Бақтыбайұлы. Рахмет, сау болыңыз. Қадірмен телекөрермен, ауыл және әкім хабарын бүгінгі саны осымен аяқтаймыз. Дүйсенбінің кешінде кездескенше аман болыңыздар.